Әдетте таңғы 11-де басталатын қор биржасының саудасы бүгін түстен кейін өткізілді. Бұған ұлттық банк пен Қазақстан қор биржасы бірлесіп, сауда-саттық регламентін өзгерту туралы шешім қабылдауы себеп болды. Және сауда-саттық Франкфурт аукционы форматында ашылады. Ұлттық банктің мәлімдеуінше, бұл шаралар уақытша сипатқа ие. Яғни Ресей мен Украина арасындағы қақтығысқа байланысты валюта нарығына және ел ішіндегі қаржылық тұрақтылыққа көрсетілетін қысым күшейе түскен. Оны барынша азайту үшін осындай шешім қабылданды. Сарапшылардың айтуынша, бұл төл теңгені құлдыраудан сақтап қалатын дұрыс шешім. Себебі батыс елдері Ресейге қатысты санкцияларын күшейтіп, рубль бағамын тарихи минимумға жеткізіп отыр. Теңге ауыр соққы алмасы үшін ұлттық банк осындай қадамға барып отыр, дейді қаржыгерлер. По методике франкфуртского аукциона. Франкфурт аукционының әдістемесі қандай да бір дүрбелеңді жаппай сұраныстың алдын алуға мүмкіндік береді. Бұл механизм өтінімдердің ең төменгісі мен ең жоғарғысын есепке ала отырып, орташа бағамды шығарады. Яғни сауда-саттық кез келген сәтте тоқтап қала алады. Осылайша бағамның қатты шарықтауына шектеу қойылады. Ал сауда-саттықты сағат 3-ке ауыстыру себебі біз соққыны бірінші болып қабылдағымыз келмейді. Өйткені Ресей биржасы біздің уақытымыз бойынша сағат 1-де ашылу керек еді. Демек, демалыстан кейінгі ауыр соққы бізге тиер еді. Бірақ бұл біздің соғысымыз емес. Сондықтан ұлттық банк дұрыс шешім шығарып отыр.